Бүгінгі біздің тақырыбымыз қарама-қарсы сандар, бүтін сандар және рационал сандар. Мен сіздерге бұл тақырыпты мысалдар арқылы түсіндіргім келіп тұр. Біздер ең алдымен натурал сандарды жазып алайық. Натурал сандар дегеніміз не? Мен жазам дегенше естеріңе түсіріп алыңдар. Біз 5-ші сыныпта өткенбіз. Натурал сандар дегеніміз бізде бірден бастап санауға қажетті сандар. Яғни 3, 4 деп бізде кете береді. Ал енді біздер алдыңғы сабақта оң сандар дегенді өткенбіз. Оң сандар дегеніміз бізде 0-дің оң жағындағы сандар. Яғни ол бізде 1 болуы мүмкін, 2 болуы мүмкін, 3 болуы мүмкін, немесе 10-дық бөлшек болуы мүмкін, 0,5 деген сияқты, 2,3 деген сияқты, немесе жай бөлшек болуы мүмкін, 6,5-1 деген сияқты. Алдындағы таңбасы плюс болатын сандар, немесе таңбасы жазылмаған сандар, ол бізде оң сандары. Одан кейін бізде теріс сандарды өткенбіз алдыңғы тақырыпта. Теріс сандар дегеніміз алдындағы таңбасы минус болатын сандар. Мысалы, -1, -2, -3 деп, немесе -2,1 деп, немесе -4, мысалы 4-тен 3 деген сияқты жай бөлшекте болуы мүмкін, бірақ таңбасы минус болуы мүмкін. Демек, олар бізде теріс сандар. Ал енді бізде келесі өтетініміз, ол біздің бүгінгі тақырыбымыз, ол бүтін сандар. Бүтін сандар. Бүтін сандар дегеніміз сандар бізде мынау мысалға 10-дық бөлшек қой, бөлшегі жоқ, тек қана бүтіннен тұратын сандар. Яғни ол бізде оң санда болуы мүмкін, мына сандар. Немесе теріс санда болуы мүмкін. Біздер егер тек қана оң сандар алатын болсақ, онда ол бізде натурал санға жатады, ал егер ол терісте бүтін сан болуы мүмкін ғой. Мысалы, -2 болуы мүмкін, -10 болуы мүмкін. Ондай сандар бізде бүтін сандар деп аталады. Яғни ол бізде мысалы -3 дейін, -2, -1 және 0 деген санның өзі, мысалға біздер оқыған кезде 0 бүтін деп оқимыз ғой. Яғни ол да бүтін сан. 0, мысалы 1, 2, 3 деп бізде бөлшек бөлігі жоқ, тек қана бүтіннен тұратын сандар бізде бүтін сандар деп аталады. Ол да шексіз. Ал енді осыдан кейін бізде рационал сандар деген бар. Рационал сандар. Ал рационал сандар дегеніміз осылардың барлығы бізде. Яғни осылардың барлығы бізде рационал санға жатады. Яғни мен мына жаққа кез келген сан деп жазғым келіп тұр. Қазірше сендер үшін ол кез келген сан болады, бірақ енді болашақта 8-ші сыныпқа барған кезде ол кез келген сан емес негізінде. Кейбір сандар бар бізде рационал санға жатпайтын. Ал бірақ дәл қазір біздің өтіп жатқан сандарымыз, осы сандардың барлығы, біз осы сандармен жұмыс істеп жатырмыз ғой. Яғни осы сандардың барлығы бізде, яғни кез келген сан деп қазірше ала тұрайық, сендер қолданатын сандарың былайша айтқанда. Осылардың барлығы бізде рационал санға жатады. Ал енді біздер былай істеп көрейік. Мысалға 3,2 делік, 3,2 саны натурал санға жата ма? Мысалы, жатпайды. Оң санға жатады. Яғни оң немесе теріс болады. Яғни оң болып тұр. Одан кейін бүтін санға жатпайды және рационал санға жатады. Ал енді мысалға -6 деген санды көрейік. Натурал санға жатпайды, теріс санға жатады, бүтін санға жатады және рационал санға жатады. Немесе 8 деген санды алсақ, ол бізде натурал санға жатады, оң санға жатады, теріске жатпайды, бүтін санға жатады және рационал санға кез келген сандар жата береді. Қазір сендер қолданатын сандардың кез келгені ол рационал сандар. Ал енді бізде бір тақырып қалып қойды, ол қарама-қарсы сандар. Яғни бір-біріне қарама-қарсы сандар. Мен мына жаққа басқа түспен жазып қойын. Қара шабық қалды. Қарама-қарсы сандар. Қарама-қарсы сандар деп бізде таңбалары әртүрлі болатын, бірақ сандары бірдей сандар айтамыз. Мысалға, -3 пен 3 бір-біріне қарама-қарсы. Яғни таңбалары ғана өзгеше, мынау плюс қой бізде.
Бірақ мына сандары, цифрлары бірдей болатын сандар бізде қарама-қарсы сандар. Немесе мысалға 0,5 болсын, оған қарама-қарсы сан минус 0,5 болады. Айырмашылығы сол таңбасында ғана болатын сандар қарама-қарсы сандар деп аталады. Ал енді біздер кітаптағы мысалдарды қарастырайық. Мынаны кішірейтейін. Міне мен кітапты ашып қойайын есеп компьютердің шетіне. Бізде 289 есепте былай дейді. Мына сандардың арасынан оң сандарды және теріс сандарды теріп жазыңдар дейді. 289 есепте немен қарамен жаза салайын. Қазірше. Так. Енді яғни қайсысы оң сан, қайсысы теріс сан. Бұны ауызша орнына салайық. 5 дегеніміз оң сан. Мысалы, -7 дегеніміз ол бізде теріс сан. Яғни минусы бар. Осылай сендер оң сан мен теріс сандарды бөліп жазуларың керек бірінші есепте. Ал екінші есепте 11,4. Бұл жерде тұр осындай оң сандар және теріс сандар теріп жазыңдар деп тұр. Яғни минус 11,4 ол демек теріс сандар. 19,8 ол таңбасы плюс, таңбасы жоқ болып тұр, яғни ол плюс, ол демек оң сандар. Тұр, осылай кете бересіңдер. Ал енді бізде келесі есебіміз берілген сандарға қарама-қарсы сандарды жазыңдар. Яғни 7-ге қарама-қарсы сан -7. Минус 29-ға қарама-қарсы сан 29. Сол сияқты кете бересіңдер. 91-де де 92-де де осылай қарама-қарсы сандар жазсаңдар болды. Бұл бізде А деңгейінің есептері. Енді Б деңгейінде былай деп тұр. Кестені толтырыңдар деп тұр. Яғни К тең 15 болса, минус К тең қанша? Енді бізде минус К-ның өзі 29 болып тұр. Ал енді демек К-ның өзі қанша? Бізде мына байқап тұрсыңдар, К және минус К, е? Екеуі бір-біріне қарама-қарсысындар. Демек, мен былай істеуім керек. Мынау енді 15-дің астында минус 15 екен белгілі ғой жүреді. Ал енді бізде минус К-мыз ол тең 29 болып тұр. Сонда К-мыз тең қанша болып тұр? Енді мен мына минусты былай жазсам болады. Бізде минус дегеннің өзі қарама-қарсы деген білдіреді. Яғни минус К мен К қарама-қарсы болғандықтан мына жердегі 29 да қарама-қарсы минус 29 болу керек. Яғни К-мыз бізде минус 29 болу керек. Ал енді қарап тұрсыңдар, мен қайттан есепті жазайын. Егер К тең минус 29 болса, енді минус К-ны табу үшін біздер мына минусты алдына жаздық қой, демек тағы бір минус жазамыз деген сөз. Ал мына жерде онсыз да минус бар. Қарап тұрсыңдар. Енді мен кер амал жасап жатырмын. Мына жерде бізді К-ның өзі минус 29 еді. Енді минус К, демек алдына минус қой деген сөз. Алдына минус қоятын болсақ, бізде екі тал минус пайда болады. Яғни мына өзі қарама-қарсына қарама-қарсы деп айтсақ болады. Немесе 2 минус бізде плюс деп айтсақ болады. Яғни мына жерде бір формула шығады. Бұлай егерде бізде екі тал минус қатардан келіп тұратын болса, онда бізде қарама-қарсының қарама-қарсы ол бізде қайттан оң санның өзі шығады деген сөз. Яғни 2 минус плюс береді десек болады, немесе 2 минус бірге тұрса, ол жойылып кетіп, аның өзі қалады десек болады. Яғни 29 болса, минус 29. 4,8 болса, минус 4,8. Мына жерде тура осындай. К тең минус 7,2 болып тұр. Демек, минус К-мыз бізде минусты алдына жаз деген сөз. Минусты жаздық, енді бірақ өзінің де тағы бір минусы бар. Екі тал минус болып кетті де, бұл демек қайттан 7,2 шықты. 93-те де, 94-те де тура осындай қатысып кетті. Қазір. Бұлайдан срезание. Енді келесі есепте былай дейді. С тең минус 91 болса, 295 есеп. С тең минус 91 болып тұр. Болса, мына сандар беріп қойыпты, минус С тең қанша деп тұр. Минус С тең қанша. Алдына демек минус қой деген сөз. Демек, мына жерде тағы да минус қоясың. Мына минус мына жаққа қойған үшін, мына жаққа да қоясың. Бірақ 91-дің өзінің алдында да тағы бір минус бар. Демек, ол қайттан 91-дің өзі шығады. Яғни қарама-қарсы санды тап деп тұр, негізі былай жатқанда. Екіншісіне мысалға С тең
13-тен 8 болып тұр. Ал енді минуссы, мынаның алдына минус қойдық, демек мынаның да алдына минус қоямыз, минус 13-тен 8 болады. Немесе қарама-қарсысын жай ғана тапсақ болады. 95-де де солай, 96-да тура осындай. Жай ғана алдына минусты қоямыз. Ал енді 97-де қарама-қарсы сандардағы жұлдызшаның орнына сәйкес цифрларды қойыңдар деп тұр. 297-ші есепте 91 бүтін жұлдызшаның орнын ашайықта 3 болсын, және минус 91 болады бұл жерде де. Үтір 3-ті қойықта, және арасы ашық болады. Сонда бізде қарап тұрсыңдар, мына жердегі сан мен мына жердегі сан бірде болу керек үтірден кейін. Яғни мына жерде 3 болса, мына жерде 3 болса, демек мына жерде де 3 болады. Ал енді екінші санымыз бен мынау бірде болып тұр. Яғни мына жерде 3 болса, мына жерде де 3 болады деген сөз. Яғни біздерде сандарымыз бірде шығу керек қой бұл жерде, ал таңбаларымыз әртүрлі шығу керек. Таңбалар бізде 30-да әртүрлі шығып тұр. Ал енді мен тезден түсіндіріп жатырмын. Главное есепті қалай шығару керек екенін түсінсеңдер болды. Басында 1-2 мысал келтіремін, қалғандарын өздерің шығарасыңдар. 298-ші есепте теңдеуді шешіңдер деп тұр. 298 бізде минус x тең 432 деп тұр. Ал енді сендер осы кезгені теңдеуді шешкен кезде x тең деген мәнін тапқансыңдар, иә? Ал бірақ мына жерде минус x тең деп тұр, яғни минусын алып таста деген сөз. Немесе минус x пен x бір-біріне қарама-қарсы болып тұр ғой. Қарама-қарсы болса, демек мыналар да бір-біріне 432 қарама-қарсы болу керек деген сөз. Егер теңдік қой, сол жағда қарама-қарсы болса, демек оң жағда қарама-қарсы деген сөз. Мыналардың әрқайсысын солай шығарып шықсаңдар болады. Бұлардың барлығы бірдей есептер болып тұр, сол үшін мен біреуін ғана көрсеттім, иә? 300-ші есепте 2005-2008 жылдар аралығында әртүрлі дақылдардың өнімділігі мынадай болған. Бидай бірінші жылы мысалға 9,5, екінші жылы 11,7, үшінші жылы мысалы 13 деген сияқты сендерге жылдарын беріп қойыпты. Ал енді сендер соның 300-ші есепе былай дейді. 1 гектардан алынған өнімділігі жылдан жылға қанша центнерге өзгерген. Өнімділіктің осы өзгерісін плюс және минус таңбаларын қолданып жазыңдар. Яғни ол артса плюс деп жазыңдар, ал енді кемісе, кейде енді жауын болмай қалуы мүмкін, жаңбыр, немесе жер құрғақ болуы мүмкін, басқа да мысалға мәселелер болуы мүмкін, сол кезде ол азайып қалуы мүмкін. Өткен жылға қарағанда азырақ өнім шығуы мүмкін. Сондай кемісе минус таңбамен жазыңдар. Яғни сендер бидай десіңдер де, мысалы 9,5 болды, иә? Одан кейін 11,7 болды делік. Одан кейін 13, одан кейін 9,7. Осылай арасын кішкене ашыңдар да, одан кейін арасына. Мысалы 9,5-тен 11,7 өсіп тұр ғой, иә? Демек, бізде бұл 2,2 плюс 2,2, яғни өсіп тұр. 11,7, 13 тағы да өсіп тұр, яғни плюс бізде 3 қалады, 1,3 болады. Одан кейін, енді 13-тен 9,7-ге қарай кеміп тұр. Яғни 13-тен алып тастауымыз керек 9,7-ні. Бізде 3 қалады, 3,3, яғни минус 3,3. Сендер ондық бөлшектерді қосып асытуды ауызша білулерің керек. Мен қазірше бидайды ғана жаздым, қалғанын өздерің жазып аласыңдар. Мынау 301-ші есепте тура осындай, бірақ бізде халық саны берілген. Халық саны азайып кетуі мүмкін, немесе көбеюі мүмкін. Егер де мысалы көп адам қайтыс болып, аз адам туылса, онда азайып кетеді. Егер аз адам қайтыс болып, көп адам туылатын болса, ол демек көбейеді халық саны деген сияқты. Сонда сендер бұны да плюс-минус таңбаларымен жазуларың керек. Бұлай дейді, берілген теңдік тура болатындай етіп жұлдызшаның орнына сан қойыңдар. 302-ші есеп. Минус 33, яғни мына жерде минус 33 болу керек. Екеуі тең болу керек қой. Яғни минус 33, мына жерде минус 33 болу керек. Енді минус плюс 46. Мысалға, екіншісін қарайық, иә? Минус плюс 46 болып тұр.
Біздер плюс деген жазбай қойсақ болады, сонда минус қалып қояды да 46 шығады. Көрдіңдер ме? Немесе мына жерде 32 мысалға үшіншісінде минус деп тұр, 2 тал минус қайттан плюс болады да 10-ның өзі шығады. 303-те де осында 2 тал минус қайттан плюс болады да 89,1-дің өзі шығады. Мына жақта енді минус плюс деп тұр. Егер де минус пен плюс қатар келсе, минус қалып қояды, плюс жоқ болып кетеді. Мынандай жағдай болуы мүмкін, мысалға, енді бұл есеп емес қой. Мысалы, плюс минус 33 болатын болса, плюс жазбай қойсақ, минус 33-дің өзі қалады деген сияқты. Яғни плюстың өзі қалады. Плюс әрқашан жойылып кетіп, минустың өзі қалады. 304-ші есепте есептеуіміз керек. Яғни мына амалдарды орындайсыңдар да, ол бізде бірақ минусы болады. Ал енді сыны табуымыз керек, яғни қарама-қарсысын жаза саламыз деген сөз. Z-тің қандай мәнінде берілген өрнек тура болады. Яғни, сендер қарасыңдар, мен 305-ші есепті былай көрсетейін. Мысалы, 40 қосылған минус Z. Ол тең 0. Бізде мынандай ереже бар. Қарама-қарсы сандарды қоссақ, яғни мынау бізде 30 ғой, ол бізде плюс. Ал мынау бізде минус сан. Екеуін қосып тұрмыз. Демек ол бізде 0 шығып тұр, е? Яғни олар бізде қарама-қарсы сан шығу керек. Қарама-қарсы сандарды қоссақ 0 шығатын болса, демек мына минус Z дегеніміз ол бізде минус 40 болу керек. Сонда Z-іміздің өзі 40 болу керек. Бұлай қарап тұрсында, мына Z-тің орнына егерде 40 деген санды қоятын болсақ, е? Онда 40-қа минус 40 қоссақ 0 шығады. Себебі біздер бағана айтқан плюс пен минус пен плюс қатар келсе, плюс жоқ болып кетеді, минустың өзі қалады да, сонда қайттан 40 болып тең 0 шығады. Көрдіңдер ме? Демек, біздер Z-тің орнына 40 қоюымыз керек деген сөз. Немесе бізде есептің шарты сәл басқаша болуы мүмкін, е? Мына жаққа басқа түспен жазып қойын. Мысалы, 40 қосылған x тең, мысалы, 0 болатын болса, е? Қандай санға, мысалы, 40-қа қаншаны қоссақ 0 болады? Бізде ереже бар, қарама-қарсы сандарды қоссақ 0 болады, яғни 40-қа қарама-қарсы сан минус 40 болады. Яғни x-тің орнына минус 40-ты қоямыз, сонда 40 қосылған x дегеніміз минус 40 болады да, қайттан 0 шығады. Сонда 40, плюс пен минус жойып, қайттан минус 40 тең 0 шығады. Демек, біз x-тің орнына минус 40-ты бірақ қоямыз деген сөз. Ал мына жерде минус 10-сызда бар болғандықтан, біздер 40-тың өзін ғана қойдық, x-тің өзіне. Ал мына жерде минус жоқ қой. Біз сол үшін мұны минусымен бірге қойдық деген сөз. Екеуінің айырмашылығын түсінулерің керек. Мен тағы бір есебін көрсетіп жіберейін. 305-те. Мысалға, 305-те. 8,6 делік. Екінші есепте. Азайтамыз минус Z-ті. Тең 0. Ал енді қараңдар. Минус пен минус қайттан плюс болып кетеді. 8,6, 2 минус қайттан плюс болып кетеді де Z. Тең 0. Енді қандай сандарды қоссақ 0 шығады. Яғни Z-іміз бізде қарама-қарсы сан минус 8,6 болу керек. Сендер, мен сендерге тағы бір мәлімет айтайын, сонымен видео аяқталады. Бізде амал деген нәрсе бар. 4 амал бар, е? Қосу, азайту, көбейту, бөлу. Немесе таңба деген нәрсе бар. Ол бізде плюс немесе минус болуы мүмкін. Енді қараңдар. Біздер мына қосу, азайту дегеніміз ол бізде амал ғой. Яғни біздер амалды қосамын, азайтамын деп оқимыз да. Ал таңбамызды біздер қосу азайтамыз плюс минус деп оқуымыз керек. Яғни 8,6-тан азайтамын минус Z-ті. Яғни біздер таңбаны біздер минус деп оқуымыз керек. Және плюс деп оқуымыз керек, е? Ұлымен. Ал амалды біздер қосамын немесе азайтамын деп оқимыз. Сендер екеуін ұштастырмауларың керек. Азайтамын деп. Мына жерде мысалға минус 67-ге қосамын минус Z-ті деп. Немесе минус деп екі рет оқысақ болады. Минус Z-ке қосамын 100-ді. 6-шы есепті мен қайттан
түсіндіріп жіберейін. Минус z болатын болса, оған қоссақ 100-ді, демек 0 шығып тұр ғой. Енді мына 2 минус ол бізде плюс болып кетеді де, z болады да, z-ге 100-ді қоссақ, бізде 0 болып тұр. Яғни қандай сандарды қоссақ 0, яғни z-іміз бізде 100-ге қарама-қарсыдан болу керек, ол бізде минус 100 болады. Есеп түсінікті болса, лайк басып, өзің достарыңа бөліссең болады. Менің каналымда барлық тақырыпқа осындай түсіндірме видеолар мен есептерді талдау болады. Сондықтан каналға тіркеліп қойсаң болады. Егер де сыныпта тақырыпты түсінбеген болсаң, менің сабағымды қарап түсініп алсаң болады.